Армысыздар, ардақты көрермен, бұл еліміздегі ең пайдалы бағдарлама. Бірге таңдаймыз. Бүгін біз көктем мезгіліне орай жер жыртуға арналған құралдар таңдап қолдануды үйренеміз. Ауырмайтын жол ізде, тұрақты айдарында тіс жегінің алдын алу жолдарымен танысамыз. Көктем мезгіліне арналған сәнді, сарафанды 15 минутта тігіп, шәйнектің сапалы түрлерін таңдаймыз. Арна, қосылып болсын. Я, шешесін көріп, қызын ал. Ыдысын көріп, асын іш деген қазақ мақалында пәлсапалық әлеуметтік ой жатыр. Демек, ата-бабаларымыз ұлт тұрмысында ас сақталатын ыдыс аяққа да үлкен мән берген. Олар ыдысты көбіне ағаштан, малдың терісінен, металдан жасайтын болған. Ыдыста да ырыс бар демекші, дәл қазір күнде қолданатын шәйнек таңдап үйренейік. Алғашқы біздің қонағымызбен таныс болыңыздар. Шәйнектің қандай түрін алу керек? Оның қандай сапасын, бағасы болса да, оның түр-түрін бізге айтып өтетін Мейрам Бақытнұр келіп отыр екен. Таныс болыңыздар, келіңіз. Бақытнұр. Қайырлы күн. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Қош келдіңіз, Бақытнұр. Қош көрдік. Қайырлы күн. Қош келдіңіз. Қайырлы күн. Қош келдіңіз. Қайырлы күн. Қайырлы күн. Көрермендер. Қош көрдік. Шай ішпесе бас ауыратын қазағым. Сіздер көргендеріңіз қуаныштымыз. Шай ішкен жақсы көресіз бе? Әрине. Сүтпен ішесіз бе, қара шай ішесіз бе? Сүтпен көпшілікте. Сүт болмаған жағдайда қара ішуге тура келеді. Таңертең ауыр болмай ма? Түстің кезінде, кештің кезінде мысалға сүтпен шай ішкен? Көпшілікте таңертеңгі уақытта су ішем, немесе лимонмен шай. Мен үшін жеңілірек. Лимонмен шай? Лимонмен шай. Түскі кезде міндетті түрде ақ шай. Сүтпен, дәмде. Шіркін, сондай шайға жететін шай жоқ шығар. Енді кейде шын мәнісінде біз айтамыз, сүт ішпесек шай ішпесек басымыз ауырады дейміз. Ол қазіргі кезде өзімде байқаймын, бір жарты жылдан асты шайдан сәл-сәл аулақ. Шай ішкен кезде сәл анандай жеміс-жидектер қосылған, тәтті, кішкене ғана, аз ғана ақшылдау болып, сондай шайларды балмен ішкенді үйреніп жүрмін. Сүтпен шай мүлдем жоқ, жаңадай жеміс-жидектер қосылған, бал қосылған шайға үйреніп жүрмін. Ол өте пайдалы. Балмен, өзімде көп уақытта, таңертеңгі уақытта лимон немесе балмен жылы, өте ыстық емес, жылы суға араластырып ішем. Денсаулыққа өте пайдалы, айта берсек ол жерде. Енді сол қазір шайды қайнататын, жақсылап тұрып бізге демдеп беруге көмектесетін, әрине біздің шәйнектеріміз. Міне, алдарыңызда бірнеше түрін өздеріңізде байқап отырсыздар. Сіздің үйде қандай шәйнек бар? Негізі жалпы қандай шәйнекпен қолданасыздар? Ең қазір сапалысын қандай деп санайсыздар? Әркімнің өзінің бір газ дейді, отқа біреу шәйнек қояды, біреулер тоққа қосады, әркімнің үйінде әрқалай. Сондықтан бөлсе отырыңыздар, 55-37-76 біздің байланысын нөміріміз, хабарлассаңыздар болады. Біз тікелей эфирдеміз, құрметті көрермен. Ал бүгін бағдарламамыздың басы осы шәйнектерді қазір бірге таңдаймыз. Бақытнұр, мынау шетте тұрған шәйнектен бастайықшы. Айта кетсем, біз біріншіден көңіл бөліміз керек, таңдаған уақытта материалға көңіл бөлеміз. Оның көлеміне міндетті түрде, енді отбасыңызға байланысты, одан кейін оның әдемілігіне кейбіреулер көңіл бөліп жатады. Және де сапасына, жасалған материалына. Бірінші мына жайында айта кетсек, термопот, термос деп жатамыз. Бұның бірінші түрі нержавикадан жасалған. Нержавикадан. Бұның тағы бір түрі болады. Көпшілік ол әйелдерге ұнайды. Оны пластмастан жасалған. Олар әйелдер қауымына не себепті? Өйткені жиһазы болады, түрлі түсті. Қызыл немесе жасыл болсын, қызыл болсын. Сол себепті көбінесе пластмастан жасалады. Оның гүлдері қызылмен жасалады, көкпен жасалады деген. Бірақ таңдау жағынан айтатын болсам, көрермен сіздерге нержавикадан жасалған ол өте мықты материал. Жылуды
көп сақтайды. Сырты нержавейка, әрі ішіде нержавейка болады оның. Жылу сақтауы жақсы. Міне, көрсетейік көрермендерге. Мүмкін үйлеріңізде бар шығар, кейбіреулердің үйлеріңізде жоқ шығар. Бұндайды қазір уақытта көпшілік үйінде қолдануда. Көп адам қолданады қазір уақытта. Ыстықты қазір қайнағаннан кейін біраз уақытқа дейін ұстап тұрады. Сақтап тұрады, жылуды сақтап тұрады. Қайта-қайта қоса бермейсіз. Қайта-қайта қоспайсыз. Қайта-қайта қоса берсеңіз, әрине тоқ тайналады ғой. Иә, тоқ тайналады. Свет кетеді деген сияқты. Егер қонақ келіп қалған жағдайда міндетті түрде ыстыға тура келеді. Өздеріңіз білетіндей. Бұл негізі таңдауыңыз нержавейка таңдағандарыңыз дұрыс. Және де толтырып ішіне су құйып аласыз да, сосын қайта-қайта оны қоса бермей. Бір қайнатып алғаннан кейін ұзаққа шыдайды. Ал егер көпшілік әйелдер ыдыс жууға немесе тағы бір нәрсеге су керек болған жағдайда, олар үлкен көлемде 20 литрлік таңдаған дұрыс. Оның түрлері көп. Бұны сызығынан асырып толтырудың қажеті жоқ. Ал егер толтырып құятын жағдайда, бұлар істен тез шығып қалуы мүмкін. Түсінікті. Үйде қандай шайник бар? Өзім негізі осындай біреуім бар, әрине қонақтар келгенде көпшілікте қоятын. Одан нержавейка, темір, эмальдан жасалған. Қонақ келген кезде ғана пайдаланасыз, өзіңізге дұрыс. Жоқ, өзімізге қолданамын. Алып қоясыз ғой. Алып қоямын. Бірақ біз әрқашанда қонағымызды, құдайымызды сыйлаған халықпыз ғой. Бар тәттісін, бар жақсылығын, бар жақсы ыдыстарын, жылтыраған дүниелерінің барлығын қонаққа алып қояды. Өзімізге болмайды. Оны біз аяймыз. Иә, осы ретте ақпарат айта өтейін. Шайнектің түрлері болса да өте көп. Олар алдымен электрлі және қарапайым шайнек болып бөлінеді. Ал жасалу материалына байланысты металл, фарфор, жылтыр, сырлы, яғни эмальдан жасалынған түрлері бар. Ал электрошайнектің қарапайым экспресс және термопод сияқты түрлерде кездеседі. Оны сіз де айтып отырсыз. Ал таңдау өз талғамыңызға байланысты және қажетіңізге байланысты болып келеді. Біздің енді көрермендерімізден сұрағым келіп отыр. Қазір енді бізді түстің кезінде көріп отырған аға әпкелеріміз, біздің тұрақты көрермендеріміз, осы біздің үстеліміздің үстінде тұрған шайнектердің қандай түрімен пайдаланасыздар? Негізі қайсысы сізге ыңғайлы? Мүмкін кеңестеріңізді берерсіз. Біз күтеміз. Сұрақтарыңыз болса, Бақыт Нұрға қойсаңыздар болады. Хабарласыңыздар, күтеміз. Енді, мына шайнекті айтылды. Нержавейка деп айттық. Оны енді газдың үстіне қойып. Газбен, әрине. Бұның тағы бір айтып кетейін. Бұны қайнатқан уақытта бірден ыстық күнде қайнап тұрғанда ішкен дұрыс емес. Ол адам денесіне эмальді көп бөледі. Сол себепті бұл қайнаған жағдайда газдың үстінде өшіріп қойып, қайнауын қойғаннан кейін ғана 5-6 минуттан кейін ішкен жөн. Тұнғаннан кейін? Тұнғаннан кейін астына эмальдары түскен, тұнғаннан кейін дейміз ғой. Содан кейін ішкен жөн. Бірден ыстық күйінде ішпеген жөн. Болмайды олай. Түсінікті. Зиянды денсаулыққа болады. Бұрқылдап қайнағаннан кейін бірден шәугімге құя салуға болмайды дейсіз ғой. Естеріңізде болсын көрермендер. Өзіңіз негізі қайнаған су ішесіз бе? Мысалға қайнатылған суды біз осындай шайнектерге қайнатып, енді оны жасыратын ештеңе жоқ. Ауылда бәріміз сондай су ішіп өстік қой. Қазір енді кейбір дәрігер мамандар осы қайнатылған суды ішуге кеңес бермейді. Зиян дейді. Ол өлген су дейді мысалға. Барлық ішіндегі дәрумен жоғалтқан, оны ішуге болмайды деп айтып жатады. Сіз қалай ойлайсыз? Білмеймін, бірақ мен өзім пайдалана беремін қайнаған суды. Қызым, кішкене сәбиім бар, оған да беремін, өзім де ішем. Суық суды да ішіп жатамыз. Енді талғамаймын. Қолданасыз. Қолданамын. Түсінікті. Жақсы. Енді оны да көрермендерден сұрағым келіп отыр, қазір пайдаланам екен. Жақсы, біз келесі мынау шайнегімізге, шәугімге көшейік. Бұның енді темір. Темір, нержавейкадан жасалған. Бұл тефалоқазы көп қолданады. Бұның екі түрі болып тұр. Қарап отырсаңыздар, кеңінен таралған. Тез қайнайтын. 5 немесе 10 минуттың ішінде қайнап шығады бұларым. Көбінесе офистарда қолданады. Сосын, мынау нержавейкадан таңдаған дұрыс тағы да. Ал қауырсын. Қауырсыннан жасалған. Қауырсыннан жасалған дұрыс. Пластмасса, қазақшасы қауырсын. Бұның енді кішкене денсаулыққа зиянды бар, бірақ бұлар екі түрі болады. Бұның яғни қолдануға болмайды дейсіз бе? Болады.
спиралы ашық түрде, бұл міне көрсеңіздер, ашық түрде спиралы. А бұда жабық түрде. Негізі жабық түрде таңдаған дұрыс деген бұл. Жабық түрде таңдағандарыңыз дұрыс. Бірақ бұндай тефальдіңдер жабық түрі болады. Таңдасаңыздар, жабық түрде спирал таңдағандарыңыз дұрыс. Түсінікті. Өйткені бұл спиральдағы қатып қалған қақ адамға зиян, ас қазанға барып түседі ішімізге. Ішімізге тіске жиналады өздеріңіз білетіндей. Енді көп жағдай. Қолдан келгенше, әрине мен түсінем, кейбір адамның қалтасына байланысты алып жатады ғой дүниелерді де, ыдыс аяқты да. Қауырсын әрине бағасы екі есе арзан. Екі есе арзан. Ал енді оған сіз денсаулығыңызды өзіңіз күтіп ойлайтын адам болсаңыз, міндетті түрде 2-3 мың теңге қосып, одан да нержавика спиралі жабық күйінде тұрған шәугімді алғаныңыз жөн. Біріншіден, ол сіздің денсаулығыңызға пайдалы, яғни ішіндегі, қараңыздаршы, екеуінің байқап отырсыз. Иә? Иә, жабық түрде таңдағандарыңыз дұрыс. Таңдағандарыңыз. Денсаулығыңызға ең пайдасы осы нержавика және де жабық күйінде тұрған спираль. Келесі, біздің ерекше сүйкімді шәугімізге көшейік. Бұлар енді темір, нержавика ғой енді. Көбінесе қазіргі заманауи қақпағы болады. Сықырады. Сықырады, ұмытып кеткен жағдайда. Қайнаған кезде. Ескерту береді. Бұлардың асты жақ қалындау болады. Бұлар енді қайнағанда ешқандай зияны жоқ, суға ешқандай зиянсыз зат бөлмейді. Қауіпсіз. Осындай бұны таңдасаңыздар өте керемет. Қабыласаңыздар өте көрімен бар екен. Қазір тыңдап көрейік. Сосынан қарай жалғастырамыз. Алло, қайырлы күн. Алло, сәлеметсіз бе? Иә, сәлеметсіз бе. Тыңдап тұрмыз сізді. Сіздің бағдарламаңыз өте ұнайды бізге, біріншіден. Ұзағынан болсын деймін. Рахмет, әумин. Қай өңірден хабарласып тұрсыз? Есіміңіз кім? Есімім Айгүл, Алматы қаласынан звондап тұрмын. Айгүл, қуаныштымыз. Сіздер үйде қандай шәугім бар? Қандай жәйнекпен қолданасыз? Біз үйде эмалированныймен де қолданамыз. Жаңағы үлкен бірінші көрсеткен үлкен шәйнекпен де қолданамыз. Ұңғайлы ма эмальді шәйнектеріңіз? Иә, эмалированный мен ыңғайлы. Бірінші шәйнегіміз жаңағы қонағымыз айтпақшы, жаңағы көп кісілер келгенде өте ыңғайлы. Эмалированный мен күнде өзіміз қайнатып ішеміз. Енді ана тоққа көп бара бермейміз, үйде бар, бірақ көп қолданбаймыз. Анда бір керек кезде ғана, бір тез уақытта ғана, сондайда ғана қолданамыз. Енді сіздердің бағдарламаңызға жағынан болсын деймін, әртүрлі тақырыптар қозғайсыз. Рахмет көп-көп, творчествалық табыс тілеймін. Рахмет үлкен, Айгүл ханым. Алматыдан хабарласқан біздің көрерменіміз, алғашқы хабарласқан көрерменімізге көп-көп рахмет. Үйде эмальді шәугім және де біздің бірінші қонақ келген кезде солмен пайдаланам дейді. Әрине, сіздің кеңесіңіз де, сіздің айтып отырған өзіңіздің ойыңыз да бізге маңызды. Сондықтан көп рахмет сізге. Енді, шыныға келетін болсақ, бұл енді шыны шәугімдер бір адамда үйде өзер көп шай ішпейтін, сондай бір шайға аса құмар емес. Құмар емес адамдар дейді ғой. Және тез суып кетеді суы. Бұл тез суыды. Бұл газға қайнатылуға ыңғайлы. Және де ол ешқандай зиян зат бөлмейді, қорықпасаңыздар болды. Қазір уақытта көп таңдайды бұндайды. Сосын бұлардың 10-ақ градусқа ғана жылу сақтайды. Жылу сақтауы өте аз. Ал енді шағындап қана шай ішетін үйге арналған бұл енді. Бір кесеге аз шай ішетін адамға жетті. Жақсы, түсінікті. Бақытнұр, сізге көп рахмет. Осылай әп-әдемі болып, ашық жарқын мінезіңізбен біздің көрермендерімізді таңғалдыра беріңіз. Рахмет, бірге таңдаймызды көріңіздер, күтеміз әр уақытта. Ой, көп рахмет. Бірер минуттан соң ауырмайтын жол ізде айдарында тіс жегінің алдын алу тәсілдерін үйрен.
Ұлттық арна көрермендері, бұл еліміздегі ең пайдалы бағдарлама «Бірге таңдаймыз». Біз сіздермен күнделікті тікелей эфирдеміз. Бағдарламамызды әрі қарай жалғастыруға рұқсат етіңіздер. Тіс түбірі зақымданған кезде ол міндетті түрде ауырады. Тіпті кейде адам төзгісіз дәрежеге дейін жетуі мүмкін. Жүйке тамырларының зақымдануының басқа да себептері бар. Соның ең кең тарағаны тіс шегінің пайда болуы. Одан қалай арылуға болады? Біз қазір маман кеңестеріне құлақ түрейік. Нағыз ауырмайтын жол ізде айдарында маманның өзі айтып берсін, тіс дәрігері Шынар Хасенова келіп отыр. Шынар ханым, келіңіз. Қайырлы күн, Шынар. Қош келдіңіз. Көрлетсеңіз болады. Көңіліңіз қалай, Шынар? Жақсы, рахмет. Шынар, өзіңіз енді тіс дәрігерісіз. Тісіңізді қанша жастан бастап күте бастадыңыз? Енді мен білгелі, енді мамамыз енді бір кішкентай күнімізден сол тіс дәрігерінен шықпай, енді бір 4-5 жастан міндет түрде тісіңізді күттіңіз, түсті ме? Бір жаңағыдай ортасы, бөпелердің барлық бір 5-6 жасқа келген кезде тістеріміз түсіп қалып, қайтадан жаңа тістер шығып, сондай болатын еді ғой. Ал кейбір ол өте сирек кездеседі, кейбір балалардың тісі түспейді. Құрттамайды да, шірмейді да, ешқандай таптаза күйінде тұрады. Ол енді өте сирек. Ол енді тәтті көп жемейтін балаларда болатын шығар. Сіз өзіңіз жас кезіңізде, кішкентай кезіңізде тіс дәрігер болатыныңызды білдіңіз бе, әлде жоқ па? Енді шында келгенде енді мен тіс дәрігер болатыныма енді қорықтым өзім тіс дәрігерінен. Мен жаңағыдай айтып кеткенде кішкентай күнінен шешеміз күнделікті енді апаратын, сондықтан тіс дәрігерінен өте қорқатын. Енді ол мен мәкемнің арманы, өмір бақи дәрігер болғысы келді. Сол арманын енді өзі мені тіс дәрігеріне апарып, оқуға түсіріп, сол енді тіс дәрігері болдық. Қазір ұнай ма? Ұнайды, өте ұнайды. Әке шешеме әлі күнге шейін рахмет айтам. Өзіме осы енді қатты ұнайды жұмысым. Тазалаған кезде, шыңғыртып балаларды жылатқан кезде, жаныңыз ашып, өзіңіз неғып мына бір мамандықты таңдадым деген ойлар бола ма? Жоқ, енді негізі ол енді тіс дәрігер ол жалпы ғой, енді былай что қорқу сезім ол бәрімізде бар. Бірақ енді ол адамға байланысты. Мысалы, мен енді өзімдеге келген балаларды енді екінші рет келеді маған. Өйткені білмеймін, енді өзім балаларды өзім жақсы көргендіктен балалармен тіл табысуға болады. Сондықтан ойлаймын, ол әр адамға байланысты. Иә, қорқытпай. Ол дәрігерге байланысты. Түсінікті. Хабарласқан осы ретте көрермен бар екен, тыңдап көрейік. Алло, қайырлы күн. Сосын біз бастаймыз осы тақырыпты. Сәлеметсіз ба, тыңдап тұрмыз сізді? Келі эфирде сіз «Бірге таңдаймыз» бағдарламасы тыңдап тұр. Алло. Теледидардың даусын сәл бассаңыз, бізді жақсы естейсіз. Байланыс нөміріміз үзіліп кеткен секілді. Жарайды. Енді көрерменнің сұрағына да екен, зиянды артық өскен тістері бар екен. Ол құлағына, басының жағдай ауруына әсер етіп жатыр қазіргі кезде. Артық тістер. Яғни ол 8-ші дейді ма, сіздердің восьмеркаларыңыз ақыл тістер дейді. Не істеуге болады? Енді негізі біздің енді ағзамызда енді артық нәрсе жоқ. Өзі сол айтылады ғой. Енді ақыл тістер олар өзі шыққанда сол ауыртып шығады. Ол бәрімізде солай шығады. Бірақ егер оны сол ауыртып қиналып тұрса, онда негізі жұлып тастау керек. Солай өзіміз ұсыныс жасаймыз. Ақыл тістерді жұлу жөн ғой. Негізі ақыл тістің пайдасы бар ма? Енді негізі пайдасы азырақ, бірақ кейде адамдардың мысалы 6-7 тістерін жоғалтады ғой, кейде мысалы жас күнде жоғалтқан. Сонда ақыл тіс салуға керек болады. Тіс салған кезде, сол кезде ақыл тісқа, мысалы коронка кигізіп, мост жасауға болады. Сол кезде ол өте пайдасы тиеді. Ортасында тіс болмай қалған кезде, ортасынан жаңағыдай коронка, мост жасап, сонда ақыл тіске кигізеді. Көпір жасайсыз ғой, бір-біріне жалғастырып, сосын ортасынан ұстап тұруға көмектеседі. Сол үшін ақыл тіс. Ал енді басыңыз бен тісіңіз, құлағыңыз ауырып жатса, жаныңызды қинап қайтесіз? Барып жолдырып тастау керек. Дәрігер маман айтып тұр. Жақсы, енді тіс шегі дейміз ғой.
Неден пайда болады ең бірінші? Мен тіш егі негізінде ол ең тараған көп ауру, иә, стоматологтарға енді көбінесе адамдар сол тіш егі қуысымен кариозный полость сонымен келеді. Оның енді пайда болу себебі бірталай. Мысалы, ең басты себебі ол біздің енді бірінші тамақтануымыз. Біз дұрыс тамақтанбаймыз. Көбінесе біз тәтті тамақтар, көбінесе кәмпит, сондайлар, қанты қосылған тамақтарды өте көп қолданамыз. Ал негізінде дұрыс пайдалану тамақты дұрыс тамақтану керек. Мысалы, сүт тағамдарды өте көп қолдану керек. Ең басы, мысалы, ірімшікті енді өте құрамында кальций көп, творог, қаймақ бәрінде, сүт өнімдерінде. Соның бәрін күнделікті қолдансақ, осы балаларға да соны үйретіп, балық өнімдерінде сонда тамақтарды көп қолдансақ, сосын шикі көкөністер дейді ғой, мысалы, морков, алма, соның бәрін сәбі соны қолдансақ, енді тіш егі қуысы енді азырақ пайда болады. Ол ең басты себеп. Екіншіден, біз тіс күтімін дұрыс жасамаймыз. Ол жалпы барлық адамдар тістерін енді екі рет тазалайды деп мен айта алмаймын 100%. Қалай, таңертең және кеште? Кешке. Ол енді біз солай ұсыныс жасаймыз. Бірақ енді бізге келгенде енді науқастардан сұраймыз, ғой, неше рет күніне тазалайды. Енді екі рет деп айтады, енді ол шамалы тістерін білініп тұрады негізінде. Екі рет міндетті түрде тістерін. Өтірік айтып жібереді дейсіз ғой. Көрінде. Тістерді екі рет тазалау керек міндетті түрде. Сосын біз арасында ұсыныс жасайтынбыз, шайып отыру керек. Мысалы, тамақтан кейін міндетті түрде шайып отыру керек. Әр тамақ жеген сайын ауыз қуысын шайып отыру керек. Сосын біз тіс тазалағанда дұрыстап техниканы, тіс тазалау техникасын дұрыс жасамаймыз. Осы техниканы айтып өтіңізші? Иә, негізінде тіс тазалаудың дұрыс техникасы бар. Мысалы, міне мында тіс қатары, иә? Енді негізінде адам өзі оңай болу үшін мына тісті, ауыз қуысын төртке бөліп тазалаған дұрыс. Мысалы, щеткасымен, тіс щеткасымен алып, мысалы, өзінің төрт бөлікке бөліп, үстіңгі жағын оң жағынан бастап, біз тісі көбінесе горизонтальды бағытта жуамыз. То есть алдыға, артқа сықылаймыз. А негізінде тісті дұрыс тазалау, ол вертикальды бағытта дұрыс тазалау керек. Үстіден астыға, сосын айналмалы қозғалыстар жасау отыру керек. Қызыл иектен бастап, төменге қарай, соны айналдыра қозғалту керек щеткасын. Сол кезде міне тістің арасындағы бүкіл астын тазалаған кезде бізде вертикальды тазалаймыз ба? Міне үсті, иә, қызыл иектен бастаймыз. Ішкі жақтарын. Иә, ішкі жақтарын мынау мысалға тіс пастамыз, щеткамыз көтерілген кезде міне үстіден астыға міндетті түрде. Үстіден астыға сонда осындай қозғалыстармен тіс пастасымен осындай қозғалыстармен жасау керек. 10 рет мысалы екі тістен бөліп, әр екі тісті 10 қозғалыс жасап отырамыз. Сонда кемінде 3 минут тіс тазалау керек. Шынар ханым, өзіңіз соны қолданасыз ба? Енді тұрсам. Қалай асырсамыз да, міндетті тұрсам. Ал енді қанша рет айтады осыны вертикальды деп, қанша рет нағыз осы сіз сияқты. Біз тазалаймыз былай ғой. Тіс дәрігерлерімен тығыз байланыстамын, өйткені енді телевидение саласында болғаннан кейін ол міндетті түрде қажет. Сонда айтады жаңағы міндетті түрде шайу керек, вертикальды тазалау керек деп. Тілін жуу керек. Иә, тазалау керек. Оның барлығын кейде асыққан кезде, шын айтайын, ол вертикальды тазалау мүмкін емес. Горизонтальды тез. Бәріміз асыққанда солай жуа саламыз. Кейде, иә, ал енді асықпай бір 15-20 минут уақыт бөлген кезде бүйтіп жаңағы вертикальды тазалап тұруға болады. Енді күніне 3-4 минут мен ойлаймын тіске уақыт бөлу керек. Ал енді мынандай сұйықтықтар тұр ғой? Иә, ополаскиватель. Иә. Шайғыш. Қажет па? Күніне енді мен жаңағы айтқандай тамақтың арасында су бөлек. Су шайқап, оны сен тамақтың қалдықтарын шаймыз. А, біз бактерияларды өлтірмейміз. Бактерияны осымен өлтіреміз, иә? Ана, әртүрлі, ополаскивательдер әртүрлі. Олардың түрі әр алуан. Аптекаларда, өздері дәріханаларда сатылады. Сондықтан біздің тіс егі қуысын тудыратын бактерия ғой. Сол бактерияны алу керек. Кейбір дәмдері бір нашар, бір ашылау келген осындай шайқағыштар кездесіп жатады. Ол бірден жаңада, иә, шайғыштар, одан сосын оны қолданғың да келмейді. Пайдасы көбірек, негізі қолданған жөн. Қажет дейсіз. Кейде бұрынғы кезде, енді бұрынғы кезде деп айтпай қойыңызшы, осыдан бір 10 жыл болған шығар осының пайда болғаны, шайқайтын осы шайғыштар, ал сұйықтықтар. Ал осыдан 10 жыл бұрын
кәдімгі суға тұзды. Тұз, су, кәдімгі тұзбен рахат. Бактерияларды өлтіретін солай шайатынбыз. Ол қызыл еке де жақсы. Тұзбен, мысалы, күнделікті шайып отырған кісі, ол кісінің енді қызыл егі жақсы болады. Ал енді қызыл ек дейді, тістің барлығы сау, қызыл ек сәл көтерілсе. Ол ең нашар жаман ауру ол өйткені. Ол жас ұлғайған сайын адамдарда еті қашат дейді ғой. Қашат, еті қашат. Сондай пайда болады. Оған қандай кеңес бересіз? Мен негізінен біріншіден стоматологқа екі рет қаралу керек. Ол кезде біз сол қашудың алдын аламыз. Ал біз уже қызыл егі қашқан, мысалы, науқастар келгенде, біз оларға енді қайтадан қызыл егін өсіріп бере алмаймыз. Ол енді қайтадан орнына келмейді. Бірақ біз арғарай, оны арғарай қашпау үшін біз әрекет жасаймыз, ем қолданамыз. Сондықтан менің ең бірінші айтқым келген, міндетті түрде тіс дәрігеріне жылына екі рет қарасаңыз, көп аурудың алдын алуға болады. Тіс егінің этаптары бар ма? Иә, тіс егі өзі бірнеше этаптар болады. Ең бастысы ол дақ кезінде кездеседі. Бірақ біз ол науқастар ешқандай шағым айтпайды, сондықтан дақ кезінде өте сирек науқастар кемейді де, көбінесе тек қана профосмотр дейміз ғой, сол кезде балалардың жоспарлы түрде қараған кезде ғана біз айқындаймыз. Енді екінші түрі ол беткі тішегі. Ол кезде де науқас көп шағым айтпайды. Сондықтан осы деңгейді біз көрмей қаламыз. Ең көп кездесетін тішегі ол ортаңғы тішек осы. Бұл кезде тістің қатты тіні уже эмалі бұзылып, уже ортаңғы дентин қабатына жетеді. Бас ауырып. Бас ауыр, иә, уже кішкене ауырсыну. Маза кеткен кезде, қашқан кезде ғана біз келеді дейсіз ғой. Иә, вот. Негізінде тіс дәрігеріне науқас енді терең тіше қылсы болғанда, вот сол кезде өте көп кездеседі бізде. Терең, ол кезде енді науқастың шағымы өте көп. Тамақ жегенде ауырады, қатты тәтті жегенде, ыстық суыққа әсер етеді. Және ауырсыну тез арада басылмайды, ол біраз уақытқа дейін мазаны алады. Түсінікті. Енді WhatsApp-тан сұрақ келді. Баласы бір жас екі ай екен, тісі әлі шықпаған. Иә, бір жас екі ай. Не үшін кешігіп жатыр деп ойлайсыз? Негізінде бізде қазір енді көптеген... 7-8 айда бір-екі тістер шығып қалу керек, 6 айдан бастап. 6 айында негізі тіс шығу керек. Бірақ қазір біз бұны патология деп санамаймыз. Өйткені қазір балаларда бір жаста да шығып атады, бір жасы, 2 ай жанағында. Ол ешқандай оны... Дәруменің жетіспегінен болу мүмкін бе? Ол жанағы шешенің жүкті кезіндегі кальций жетіспеушіліктен. Ол сүт тістер бала іште жатады ғой сәби. Маманың ішінде сол кезде сүт тістер қалыптасады, сол кезде, яғни бұл жүктілік кезінде кальций жетіспеген. Енді қандай кеңес бересіз, Шынар? Енді біріншіден негізі стоматологқа апарып көрсету керек баланы, көреміз, дистанана қызыл егінен, да, қызыл егінен білініп тұрады бұл негізі шығатын, бар ма, зачаток дейді, ұрық, тістің ұрығы бар ма, жоқ па, соны. Және де енді қазірден бастап педиатрмен кеңесіп балаға кальций беруді жөн көріп отырмын. Сұйықтық дәрілер бар, иә, кальций беруге болады. Бар, қазір өте көп деген дәріханада. Хабарласқан тағы да бір көрермен бар екен, тыңдап көрейік. Алло, қайырлы күн. Сәлематсыз ба? Сәлематсыз ба? Менің сұрақ қояйын деген едім, Айсым Арайлым болады, Алматы қаласынан хабарласып тұрмын. Тыңдап тұрмыз сізді, Арайлым. Тіске қатысты сұрағым, қызыл еттің қызарып, оның ісінуі және қанауы не себептен болады? Екінші сұрақ, азу түсті жұлған кезде алдыңғы тістер ажырайды, сол үшін ба қаншалықты маңызы бар азу түстің? Жақсы, рахмет, рахмет сұрағыңызға. Иә, бірінші сұрақ. Бірінші сұрақ жаңа қызыл ектің қабынуы дейді, ол неден пайда болады? Ең бастысы ол негізі тіс тастарынан пайда болады. Мысалы жаңағы, мысалы адам дәл тіс дәрігеріне уақытылы келмегенде тіс қақтары пайда болады, сол тіс қақтары олар жинала-жинала тіс тасына айналады. Сол кезде ол қызыл екпен тістің арасына жиналып, тіс тастары қызыл ектің арасына ашы жеретте, микроорганизмдер жиналып, тіс егі қабына бастайды. Ол енді тіс тастарын алып, сосын бір 7 күн ем жүргізу керек. Сонда тісінасы қалпына келеді. Қайтадан қалпына келеді. Екінші сұрағы, азу тістерді алып тастаған кезде, алдыңғы тістердің орталары ашылып кетеді. Ол үшін ол
жай сөз емес. Негізінде мысалы, көбінде азу тістерді біз жоғалтып отырамыз, ерте жасты бала. Алмасаң бас ауырады, құлақ ауырады дейді. Алып тастасаң, алдындағы тістердің ортасы ашылып кетеді. Не істейміз сонда? Емдейміз, уақытылы тіс дәрігеріне қараламыз. Жаңағындай айтқандай, алдын алу шараларын жүргіземіз. Уақытылы енді стоматолог екі рет келу, мен мысалы көп көрмем. Жылына бір рет келсе де соның өзі жетіп жатыр. Енді қазіргі кезде уақытымыз бар сияқты біздің. Шынар, сізден мынандай сұрақ қойғым келіп отыр. Сізге мынандай сұрақ. Қазіргі кезде Венера дейді ғой. Яғни тістің, ол үстіне аппақ қылып түке қылу үшін қазір көптеген қыздар, өнер азаматтары жасап жатыр. Соның қаншалықты пайдасы бар, зиян ба әлде? Енді сіздер жаңағы айтқанда өнер адамдары көбінесе қолданады ғой. Венера дегеніміз енді ол косметика жағынан көбінесе, это косметика. Бұл енді ақ тісті қондырады. Сол біздің өз тісімізге, мысалы, адамның тісі негізі аппақ, ол өте сирек кездеседі. А сіздер енді өнер адамдары, олар ақ тіс болу қажет қой, сондықтан ол өз енді ағарту үшін тек косметика жағынан. Оның енді зияны да жоқ, енді былай енді пайдасы айтқан. Егейді ғой, өзің тісіңді бірінші егеп тастайды. Сол жағынан, бірақ ол әдемілік үшін жасалмады. Кейін ол бірнеше жылдан кейін эмали кетіп. Оны ауыстырады. Ол міндетті түрде ол Венера өмір бақи салынбайды. Или ол қайтадан сол Венераны салдырады. Немесе басқа бір әдіс қолданады. Негізі ең барынша дәрігерге барып, өз тісіңізге ештеңе жетпейді. Оны аппақ қылып ұстап, әрине темекі шекпесеңіз, оны жаңағыдай кофе, шоколад жегеннен кейін шайқап тұрсаңыз, қарайып қалған жерлерін тазалатып тұрсаңыз, қазіргі кезде шүкір техника дамыған, сізді қырмай тісіңізді нағыз пасталармен жеп жеңіл оп-оңай қылып алып тастайтын бірнеше түрлері бар. Қолдан келгенше Венера да салмай ақ қойыңыз, қолдан келгенше азу тістерді, жаңағыдай ақыл тістер ауыртпаса алған да дұрыс емес, дәрігер маманның айтуы бойынша, барынша дәрігерге уақытында барсаңыз, әрине өзіңіздің тісіңіз сап-сау болып, әп-әдем болып тұрады. Сізге көп рахмет, Шынар, біраз ақпарат алдық тішегі жайында. Өзіңіз осы әдем болып жүріңіз. Сіздің де тісіңіз ауырмасын, деніңізге саулық тілеймін. Көп рахмет. Бірер минуттан соң сәнді сарафан тігіп үйренеміз. Арна қосылып болсын, бізбен бірге болыңыздар. Құрметті көрермендер, бұл бірге таңдаймыз бағдарламасы, біз сіздермен тікелей эфирдеміз. Бағдарламамызды әрі қарай жалғастырайық. Ыстық жаз мезгілінде киімнің жеңіл, ыңғайлы, әрі сәнді болғанын қалаймыз, Бұл талаптардың барлығы бір өзінен табылатын киімге сарафанды жатқызуға болады. Жазғы гардеробыңызды алдын ала ойластырып қойғыңыз келе ме? Ендеше, дәл қазір мамаммен бірге 15 минутта сарафан тігіп үйренеміз. Қазір нағыз осы қолөнер шеберімен айналысатын қыз келіншектер экран алдына жақындасын. Бізбен бірге болыңыздар. Оп-оңай 15 минуттың ішінде сарафанды қалай пішеміз, оны қалай оп-оңай тігеміз. Барлығын айтып өтетін тігінші Алуа Шаметова келіп отыр. Өзінен сұрап көрейік. Сырлы салсақ сән үйінен келіп отырған Алуаны шақырайық. Алуа, келіңіз. Саламатсыз. Қандай әдемі, қандай сұлу біздің қыздар. Қайырлы күн, Алуа. Қайырлы күн. Үстіңізде көйлекті өзіңіз тігіп алдыңыз ба? Жоқ, әзір. Өзіңіз тікпедіңіз, Өзім тікпедім. Сізге сондай құйып қойғандай. Рахмет. Әдемі жарасып тұр. Рахмет көп. Өйткені әрқашанда қыз балағымдай шілтер матасы дейді ғой. Қазіргі кезде қолын сәл мынау қолы қыз келіншектердің томпақтау болса, толықтау болса, оны бір жауып тұратын қара түсті көйлек және шілтер матасы болса, сәл ғана мынандай жері ашықтау бір әдемі көрсететін осындай сарафандарды да неге жасап тігіп алмасқа? Оңай сияқты. Әрине оңай ол. Енді біз бүгін көктемнен кейін бұйыртса жазда жақындап. Жазда жақындап жатыр уже. Іштен етпейді. Жаз жақындап келеді. Барлығымыздың қыздардың жақсы көретін ыңғайлы киімі ол сарафан. Сарафан және джинс киім деп аталады ол қазақша. Сарафан деп аталады.
Оны қазіргізе жедемен кейге болады, күзге таман. Ал жазға таман жен жоқ кофталармен кейге де болады. Пиджак, жакет дейді ғой. Еше түрлі кардиган. Солардың ішінен біз сарафанды кейіп кетуге өте ыңғайлы. Мейрамханаға барған кезде, құрбыларыңызбен кездескен кезде, киноға барған кезде, дос жарандармен тағысын тағы басқа жұмысқа барған кезде қыздардың ең ыңғайлы оңай келіп, оңай жуылып, оңай тігілетін сарафанды қазір. Сарафанды қазір тігеміз. Қандай мата? Бізде наматамыз, бізде жасанды замыш деп айтып жатады ғой. И және арт жағы трикотаж матасынан жасалған. А, міне. Стрейч. Стрейч матасы созылады. Қараңыздар. Жасанның жағы трикотаж. Жылдам тігу үшін қиылған кезде қайшымен қиып қойсаң да болады, өңдемей ақ. Но қалың емес па? Ішкі жағы трикотаж болған кезде қалың болып кетпей ма? Ыстық болмай ма? Қазір күзге осы жақсы келеді. А жазға таман ол. Көктемге деңіз. Ай, көктемде. Қазір көктем ғой. Жазға таман бұл жұқа түрін алса да болады. Түсінікті. Жақсы, кірсек іске. Кірсек. Ендігі қазір мына жер сол постай. Алуа тез-тез қазір енді уақыт деген аз. Негізі біз мынандай тігу керекпіз, қию керекпіз осындай. Осыны қалай қиямыз, көрсетіп жібереміз. Мына жерге артқы бөлігі уақыт аз болғандықтан артқы бөлігін дайындап қойдық. Мен артқы бөлігін көрсетейін. Алдыңғы бөлігі осыған ұқсас келеді. Оны қазір сіз ананы ала беріңіз, мен инені өзім ала беремін. Ананы жасай беріңіз. Және де мектеп оқушыларына да бұл ыңғайлы. Киіп шешкенге де. Студенттерге. Студенттерге де, үлкен әйелдерге. Бәріне жақсы келе береді. Міне артқы жағы. Бұл артқы жағы екен. Қараңыздар. Қарап отырсыңыз, қарапайым бір мата. Міне шеті жағы ғана қиылған. Мынандай темірі бар. Мынау ішкі жағы. Енді қазір оның бұл артқы жағы болып есептелінеді, иә? Енді алдыңғы жағын біз қалай тігеміз? Алдыңғы жағын бізде үйде майка или кофта болса, матаға алып қоямыз. Сосын майкамыздың, мына бізде енді майка болған жоқ. Жұмыста барын алып келдім. Осындай формада тігілген майкамыз. Әрине, бұл енді сіздердің құралдарыңыз ғой. Әрине. Жұмыс жасайтын, иә? Соны қоямыз матаға. Матаны бүктеп қою керекпіз. Екі бүктейміз? Бүктеген жағына қоямыз. Жоғары қойсақ болады. Енді борды аламыз. Көшіреміз. Мойынды да сәрсе белгілеп қоямыз. И жантересі. Майканы екі бүктейміз ғой, ә? Майканды екі киіміздің, біздің жейдеміз екі бүктеп қоямыз. Екі бүктелген матаға біз соны бастырамыз. Бастырамыз. Басып алғаннан кейін әжан өзімізге қаламыз бойынша бұрыштаймыз. Қолымыздың қиындысы? Қиындысы, мына қолтықтың тереңдігі. Қолтықтың тереңдігі? Мына алдыңғы мойынның тереңдігі болады. Ана жер жантығысы. Ана жерде белгілеп қойамыз, майкамызбен беліміз қай жерде тұр. Соны өлшеп аламыз. Енді сол бойынша біз мынау артқы бөлігімізді несен өлшемі белден төмен қарай. Осыны беру керекпіз. Мен қазір ұмытып қалыппын. Неше бергенімді қазір өлшеп жүрейін. Міне 41 беріппін. Төмен қарай 41 сантиметр өлшейміз. Екеуінің ұзындықтары сәйкес келу керек. Міне 41 береміз. Түзу сызықпен сызамыз. А бөксемізге біз 25 бердік. Стандартты өлшем бе? Стандартты емес, ол әркімнің бөксесіне байланысты. Бөксені, егер де бөксеміз үлкен болса, бөксенің айналымын өлшеп аламыз, оны 4-ке бөлеміз да, бөксемізден өлшейміз. Егер 90 болатын болса, оны 4-ке бөлеміз. 4-ке бөлеміз. Түсінікті. Енді белден төмен қарай 18 см. 100 болатын болса, оны 25 қылып бөлеміз, 4-ке. А біз сәл бөксе жағымызда бостау болып тұр үшін, және сәл бостау тұрса, адамның бөксесі кішкентай болса, үлкейтіп көрсеткен дұрыс. Әрине. Енді мына бөкседен, белден төмен қарай 18 см өлшейміз. Неге 18 сантиметр қылып аламыз? Ол стандарт бойынша, ой, белден мына бөксеміздің шыңқы нүкте жағы 18 сантиметр болады. Я, құрметті көрермендер, қазір біз сарафан, осы қазір көктемде жазда киетін ыңғайлы, әдемі көрінетін әйелдер киіп алатын қыз-келіншектердің киетін сарафан тігудеміз. Оған бізге көрсетіп көмектесіп жатқан арайлым, сырлы саусақ сән үйінен келіп отырған қызымыз.
нағыз маман. Сұрақтарыңыз болса, 55-37-76 біздің байланыс нөмірімізге хабарлассаңыздар болады. Міне, оп-оңай, яғни біздің жакет, не болмаса, кофтаңызды, майкаңызды екі бүктейсіз де, екі бүктелген матаға қойып, оны сіз қиып аласыз. Қиып аламыз осылай. Кейін оны белдің ортасына дейін өлшеп бір аламыз. Кейін белден бөксеге дейін 18 сантиметр дедіңіз, е? Стандартты. Оны өлшейміз. Кейін ұзындығын біз... Өзіміздің қалаған ұзындығын. Тізеден төмен қылып алатындар бар. Тізеден сәл жоғары қылып. Тізенің үстінен келіп тұратын жағдай көлектер бар, е? Сарафандар. Сол өлшемді өлшеп, қиямыз. Енді біз мына жерді... Үлгегі бар жерді өндемеу үшін біз анда кальсо қолданамыз. Манағы не деген кальсоны аламыз. Мына. Бұл тігуге кірсек. Бұл көбінесе базарда сатылады. Бұл кальсоны дүкендерде. Дүкендерде, базарларда да сатылады. Ең арзан базар енді. Кіргіземіз осы. Кіргізбейміз да. Қосқа ұлысы мен майстер жүреміз. Осылай. Я, енді сіздер білесіздер ғой, дүкенде осындай сарафандар көйлектердің бағасы шамамен бір 20 мыңға бағалайтын шығар, иә? Егер де ол қолдан жасалынған тігілген көйлек болса. Біздің отандық өнімімізде енді барлығы бір 3-4 мың деп айта алмаймын. Сіз ең сапалысын алғыңыз келсе, кем дегенде 20-30 мыңнан тұрады көйлектер, иә? Сол көйлектерді енді оған ақша шығармасын не істейміз? Тікелей эфирді қарап отырып, бірге таңдаймызды мұқият тыңдап отырып, хабарласып, сұрақтарыңызды қойып, мына пішілу тәсілін үйреніп аламыз. Мына алдыңғы бөлік дайын. Енді етегі бар бұның. Етегі күн тәріздес қылып қиямыз. Қалған қалдық маталарды аламыз. Ана төртке бүктейміз. Тым үлкен болып кетпей ме, күн тәріздес болса? Жоқ, ол ұзындыққа байланысты. Алуа. Енді қараңыз, етегі күн тәріздес, оның ұзындығына да байланысты. А біз азғантай түрде. Тым ұзын болмаймыз. Тым ұзын болмаймыз. Мына лентадан 25 сантиметр өлшеп аламыз, мына бұрыштан. Матаны төрт бүктедік. Төрт бүктедік. Мына бұрыштан өлшейміз, мына бұрыш пен мына бұрыш сәйкес келу керек. Сосын мына бұрышты белгілейміз. Қанша сантиметр алдыңыз? Мен 25 алдым. Неге 25? А, жаңағы. Нанта төртке бүктеді қой, сол төртке бүктеген аламыз да. Лентан саптырып, бүйтіп сызып аламыз. Циркульмен сатын едік? Иә. Мектеп кезде? Енді сызған дөңгелегімізді бүйтіп өлшеп қараймыз. 25 келді ма? 25 келді. Дәл 25. Ал ұзындығымызды онша көп бермейміз, 15 сантиметр ғана береміз. 15-ді өлшедік и дәл солай қиып аламыз. Түсінікті. Міне, төртке бүктелген матамыз, көріп тұрсыздар ғой, сол мата. Енді төртке бүктелді мынау, бөксенің жағдай өлшемі. Оны төртке бөлдік, 100 енді сантиметр деп алдық, 100 сантиметр төртке бөлген кезде 25. Енді оның ұзындығын тағы да өлшеп, ұзындығын өлшеп алғаннан кейін, бірде қылып, мына шетіне дейін қиып аламыз. Кейін? Кейін ба? Сіз қия беріңіз, мен жантығысын тіге берейін. Осылай тікелей эфирде күнделікті жүріп, мен өзімде нағыз тігінші. Мамандық болып кетті. Нағыз, иә. Маман, әр маман иесі болып кетуге болатын сияқты. Өйткені сіздердің арқаларыңызда көп нәрсені өзімде үйреніп жатырмын. Бірақ менің ойымша, әр қазақтың қызы анасының үйреткені бойынша, әжесінің, апасының үйреткені бойынша барлығы кейім тіге алады. Бұлайша айтқанда барлығы іс тіге алады. Қолынан іс келеді, солай емес пе? Әрине, кішкентай кезімізде жаңағыдай әжелеріміз ұрсып-ұрсып тігіп, үйрететін. Сол кісілерге қазір алғысымыз шын мәнісінде шексіз. Өйткені сол үлкен апалардың, әжелердің, анамыздың арқасында іс тіге аласың. Енді жай тігіспен жан тігістен тігіп шығамыз. Ұзындығы сәйкес келмей қапты. Қысқа түсіреміз. Сіз тіге беріңіз, жақсылап.
Бір ыңғайлығы бұл матаның өңдеудің қажет жоқ. Және де қазіргі күнделікті мектепке киетін киімдерді тігуге болады. Иә, өйткені шет жағы сетінеп кетпейді ғой. Сол ыңғайлы, және сыртқа киетін сырт киімде тігуге де болады. Иә, көрермендерге мен сіз тіге беріңіз, түсінікті ғой деп ойлаймын. Матаны біз сетінемейтін ішкі жағы трикотаж дедіңіз. Жаңағыдай осы қазір көктемде жазда киетін осындай матаны алып пішілу тәсілі оп оңай. Енді қазір біздің бағдарламамызды көріп үлгере алмай қалған жандар болса, көрермендерімізге айтарымыз, кешкі сағат 7-8-дердің шамасында қайтадан 3w.kasterka.kz сайтынан қайталап толық нұсқасын көре аласыздар. Не болмаса, бір аптадан соң 10 күннен кейін ол монтаждалып, осы 15-15-15 минуттық бағдарламамызды YouTube-тан да тамашалауға мүмкіндіктеріңіз бар. Ұзындығымыз сәл үлкен болып кетті, түзілеу жүреміз. Енді мына етегімізді жалғау керекпіз. Міне, қазір мына алдың мен артқы жағын қосылғанын көрсетейін. Міне, қараңыздар. Надай сарафан, енді сіз қазір көрсет, айтып өтіңізші, өйткені біздің уақытымыз таяп келеді. Алуа, қалай етекті жалғаймыз? Етекті мына аударамыз. Теріс жағын алғаннан кейін. Енді етегі мына астына мына қиылған күн тәріздес матамызды жалғаймыз, қазір енемен қатап қоясыз. Сонда шеткі жағы жаңағы тюльпан дейді ғой бір, иә? Бір күн тәріздес. Күн тәріздес қызғалдақ сияқты ма, сондай бір әдемі үлгідегі сарафан болады. Гүл сияқты көрініп тұрады. Қазір енемен қадап көрсетейік, несен тігілетін жер. Мен түсінікті ғой деп ойлаймын қыздарға, міне. Яғни осы шетін тігесіз, ал енді біз эфирдің уақыты әрқашанда тығыз болғаннан кейін, ең басты сізге қалай тігілу керек екен, қалай жасалу керек екен, айтып өттік. Енді осы жасаған арамызда жасайтын жандар болса, міндет түрде оны тігіп, кейін видеоға, видеосын не болмаса сөретін біздің әлеуметтік желіге, Инстаграм парақшамызға, жекеге, WhatsApp-қа салып жіберсеңіз болады. Болдау деймін, е? Ал енді көрсетек көрерменге. Жұмысымыз аяқталды. Осындай болады. Қазір бізде бау бар. Біз оған андай теріден жасалған дайын бауды алып байлай саламыз. Иә, міне қазір көрерменге көрсетейін. Бұл теріс жағынан тігіледі. Бұл теріс жағынан, иә. Ал мынау өзінің оң жағы. Біз трикотаж жағын аламыз ғой. Жоқ, біз сыртқы бейнесін жасанды замшы жағын аламыз. Міне, құрметті көрермендер. Жерін айналдырып тігіп шықсаңыз етектерін. И үстіңгі бөлігіне екі жағынан біз баумен байлап қоямыз. Міне, құрметті көрермендер, біздің көйлегіміз дайын. Осындай көйлекті, яғни сарафанды аздаған уақыттың ішінде, біз енді 15 минуттың ішінде тікелей эфирде жасап үлгердік. Ең шеті ғана тігілмедік. Ал сіздер 20-30 минутты алып, үйде асықпай жасасаңыздар болады. Көп рахмет сізге, Алуа, тек қана шығармашылық табыс тілеймін. Бірер минуттан соң жер жыртуға арналған құралдар таңдаймыз. Бізбен бірге болыңыздар, арнадан алыстамайық. Ардақты ағайын, бұл бірге таңдаймыз бағдарламасы. Біз сіздермен дүйсенбіден жұмаға дейін күнделікті 1-2 аралығында тікелей эфирдеміз. Бағдарламамызды әрі қарай жалғастырайық. Күн жылынып, көктем мезгілі келгендіктен еліміздің оңтүстік өңірлерінде жер жырту, егін егу процесі басталып кетті. Қарапайым ғана үйдің бау бақшасын егіп, суару да жазда көкөніс пен жемістің мол пісуіне кепіл. Ендеше дәл қазір біз жер жыртып, егін егуге арналған құралдардың сапалысын бірге таңдаймыз. Ол үшін бізге арнайы қонағымыз келіп отыр, көмектесіп, нағыз ер азаматтың жұмысы ғой енді. Өз айтып берсінші, Алдияр Самажан, иә? Саламатсыздар ма? Қайырлы күн, Алдияр. Қош келдіңіз. Қош көрдік.
Сізді анда-санда осы бір екі-үш айда бір көріп тұрамыз бағдарламамызда. Сағындырым екеу, амандасып өтейін дегеніміз. Енді мен осы еркектерге қатысты шаруаларды кішкене түсіндірмесем, мен басқа жағынан көп жоқ. Өзіңіз жер жырттыңыз ба? Ауылда өстіңіз ба, әлде қалада өстіңіз? Ауылда өскенбіз, бірақ жер жыртпаған, енді осы Астанаға келіп 5-6 жыл болды, ұмыттық. Бірақ дегенмен оның алдында жыртып жүрген жеріміз ғой. Көрдіңіз? Көрдік, иә, барлық құралдарды қолдандық. Қопсыттыңыз жерді? Қопсыттық, иә. Қандай құралмен жұмыс жасаған ыңғайлы еді? Енді ыңғайлы болған кезде әр смотря қайсысын істейсің. Егер жер қазу үшін болса, мысалы, мен жер қазбамайсыз жерді күрекпен қазған ыңғайлы. Оны, мысалға, картошканы бұнамен қазып қопарып алсақ, одан кейін, ой, шіркін, барлығы жақсы біледі, мен тяпка дейміз, қазақшасын білмедім. Бұнымен грядка құрып, қатарын құрған кезде, міне осыны қолданамыз, мысалға. Енді бұл үлкен бақшаларға. Ал кішігірім, мысалға, помидор дейміз, қияр дейміз, соларды отырғызатын болсақ, міне бізде кішкентай ғана өз қол құралдары бар. Осындай құралдармен пайдаланамыз. Осындай пайдаланамыз міне. Мен тіпті помидорды үйге отырғызып алып, ертерек одан жер қазған кезде осымен шығарып, анда отырғызғанда үлкен бақшаға осылар өте ыңғайлы. Рассадкалар дейміз. Иә, рассадка дейміз. Міне қопсытқанда мынамен қопсытамыз енді. Арабсын қопсытып. Гүл еккен кезде үйдің есіктің жанына осымен жағыдай гүлдерді, иә, осындай кішкентай-кішкентай тырнағыштармен жағдай. Себе қойсаңыз әдемі болады. Енді сіз білесіз ба, Алдияр, қазіргі кезде енді жасыратыны жоқ, қазір күрекпен мынандай жерді қопсытатын адамдар бар шығар деп ойлаймын. Дей тұрғанмен қазіргі кезде электрлі моторлармен жұмыс жасайтын жерді кәдімгідей жақсылап тұрып қазатын. Оюлап тұрып қазады ғой, лаптың. Иә, сондай дүниелер шығып кеткен. Оның түрлері бірнеше, енді біз енді қыз баласы көп біле бермейміз ғой, сіздер жақсы білесіздер. Қалай негізі көрдіңіз ба оның жұмыс жасап? Өзіңіз сыртынан болса да байқап көрдіңіз ба? Сыртынан көргенмін, осы біз Астанада көшелерінде жүреді, істеп жүреді, олар сыртынан көргенбіз, бірақ өз басым қолданып көрген емеспін. Оны мен ойлаймын, үй шаруашылығында көпшілігім қолдана қоймас. Үлкен бақша болса, немесе осы мемлекеттік мекемелердің алдын тазалау үшін, ету үшін оны қолдануы мүмкін. Ал үй жағдайында осыдан артық құрал жоқ, үй жағдайында, үйді қолданғанда. Және бұлардың өзінің әртүрлісі болды. Мысалға, бұрынғы біздің күректерді білесіздер, ешқандай краска жоқ, таза темір. Таза темір. Енді ағаш сол баяғы ағаш қой. Өз айтады ғой, ағаштың 10 талы болғанмен біреуі ғана сапқа жарайды деп, бір түзу талдың сапқа болды сол баяғы ағаш. Ал темірді қазір өте жақсы қылып, мен өңдеген ол жай краска емес, ол тот басуға соған қарсы арналған арнайы краска. Бұның сосын қолданғаннан кейін су тимейтін сухой жерге, құрғақ жерге, қораның ішіне дейміз, бақшаның ішіне дейміз, гараждың ішіне сондай жерге қойып қойсаңыз, ұзақ қолдануға болады. Мынау енді үлкен. Мынау үлкен, ой, осыны жақсы көремін. Қорқып тұрмын өзім. Мынау қатты жерлерге арналған тастақ жерлер, енді еліміздің барлық өңірлері жұмсақ емес қой. Иә. Қатты өңірлерге осымен қопсытып алғанға, мынаны ұстап көрсеңіз болады, өте ауыр қопсытқанға. Тамаша дүние байқаңыз. Оо, ұрған кезде иә, былайынан жақсылап тұрып тастарды. Мынаны басқа ұруға болмайды. Ал мына кішкентай. Ренжіп тұрған кезде бұның жанында тұруға болмайды десеңші. Бұл опасно. Ал мына кішкентайлардың бұл өте ыңғайлылығы, олардың саптарының мына резина дейміз ғой. Иә. Резина болу. Бұл қолдың мозоль шығуына және ұстауға ыңғайлы, және қолға мозоль болмайды. Және өзінің салмағы да жеңіл. Отырып шағын бақшаларда гүл еккен кезде, мына не еккен кезде өте ыңғайлы. Алмағаштың гүліндей ай текеметтің. Оны не басып отырғанда не дедің, кез басып отырған. Жоқ, енді бақшаны егіп жүрген кезде, гүл егіп жүрген кезде ән айтамыз ғой. Сөйтіп отырып, шын мәнісінде мынандай резинке дедіңіз ба? Иә, осы ыңғайлы екен. Ал мыналарда да, мысалы, қолыңызға перчатка болсаңыз, олардан да мазал шықпайды ғой. Енді мына үлкен бақша, мысалы айтқан кезде, мына үлкен ағасы, мынау соның бауыры ғой енді. Кішкентай күреді. Мыналардың тепкі болады, енді тепкін просто басып қалсаң маңдайдан ұра ма деп алып келген жоқпыз. Енді кейде мемлекеттік қызметкерлер субботник деген бар, енді жаңағыдай анда-санда шығып барлық әріптестерімізбен ағаш терек отырғызамыз. Сол кезде пайдаланасыз ба? Сол кезде бұның барлығы көмекке керек болады. Біріншіден мынамен жер қазып отырғызамыз, сол ағашты оны отырғызу үшін алдымен қазып аламыз. Қазған кезде осы күректі қолданамыз. Одан кейін ағашты отырғызып болғаннан кейін оған су, ол жас ағаш қой, пока нақты орнығып, асты тамырланғанша шет-шетін бүйтіп су нететін дейді, топырақтарды тартқан кезде міне осы тепкімен тартып дөңгелекті болуға болады. Барлығы осы қолданыстағы дүниелер. Біздің енді қазір көріп отырған ер азаматтарымыз, біз айтып отырған Алдияр мырзаның айтып жатқан дүниелерімен, осы заттарымен қолдана ма екен? Бар ма екен арамызда сондай көрермендер? 55-37-76 байланыс нөміріміз. Әттеген ай, уақыт деген тапшы ғой.
тікелей эфирде. Сағат сатып алған мен уақыт сатып алмаймыз ғой енді. Сондықтан Алдияр мырза, барынша сіз айтып өттіңіз. Біздің көрермендерімізде оны ескере жүреді деген ойдамын. Көп рахмет. Жақсы, сіздерге рахмет. Күшіңіз әрқашанда көп болсын. Әмин. Иә. Ал құрметті көрермен, бұл пайдалы кеңестерді kasterka.kz сайтынан қайталап тамашалай аласыздар. Ал дәл қазір арнада бос торғай телехикаясы, одан кейін әйел бақыты бағдарламасы. Ұлттық арнамен бірге болыңыздар. Біздің болашағымыз бірлікте.